Құрметті көрермен, назарларыңызда жаңалықтар, студияда Жамбыл Зинолла. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымының бас хатшысын қабылдады. Станислав Зась мемлекет басшысын ұйымның қазіргі жағдайы мен даму болашағы туралы хабардар етті. Кездесуде халықаралық ұйым қызметінің негізгі бағыттары бойынша ауқымды мәселелер қаралды. Станислав Зась ұйымның бас хатшысының бітімгершілік мәселелері жөніндегі арнайы өкілі институтын құру, сондай-ақ Қазақстан президентінің бастамасын іске асыру бойынша ұйым хатшылығы жүргізіп жатқан жұмыстар туралы баяндады. Қасым-Жомарт Тоқаев ұйымның алдағы дамуына байланысты бірқатар ұсыныстар айтып, Қазақстан тарапының ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымының шеңберінде саяси ынтымақтастықты одан әрі нығайтуға және оның әлеуетін арттыруға дайын екенін атап өтті. Мемлекет басшысы халықаралық қатынастар саласындағы белгілі американдық сарапшы Стэнфорд университетінің профессоры Фрэнсис Фукуямамен бейне байланыс арқылы кездесу өткізді. Тараптар әлемдік дамудың заманауи үрдістерін және коронавирустан кейінгі кезеңде геосаясат тәртібін жаңғыртудың келешегін талқылады. Сондай-ақ COVID-19 пандемиясынан жинақталған тәжірибені ескере отырып, әлемдік экономиканың технологиялық тәртібін өзгертудің негізгі факторлары және халықаралық байланыстардың өзгеруін өзектендіру мәселелері талқыланды. Президент америкалық ғалымға еліміздің сыртқы саясаттағы негізгі басымдықтары, соның ішінде Орталық Азия аймағына қатысты ұстанымдары туралы айтты. Қасым-Жомарт Тоқаев әңгімелесу соңында эпидемиологиялық жағдай жақсарғаннан кейін Фрэнсис Фукуяманы Қазақстанға келуге шақырды. Елдегі әлеуметтік кәсіпкерлікпен айналысып жатқандарға жүйелі қолдау көрсетіледі. Маңызды құжатты осы айдың соңында Сенат қарайды, мұны Мәулен Әшімбаев айтты. Сенат спикері депутаттардың бастамасымен әзірленген заң жобасы әлеуметтік кәсіпкерлікпен айналысып жатқандарға салықтық жеңілдік жасауды қаржылай қолдау көрсетуді, жұмыс істейтін ғимарат тауып беруді көздейтінін айтты. Решаем две важные задачи. Бұл жоба депутаттардың бастамасымен әзірленді. Маңызды құжат әлеуметтік кәсіпкерлікті қолдаудың нақты тетіктерін қалыптастырады. Депутаттар әлеуметтік кәсіпкерлерге салық жеңілдіктерін қарастыруда, оларға грант түрінде қаржылай қолдау көрсетуді, несиеге және мүлікті жалғалуға субсидиялар беруді ұсынып отыр. Заң жобасы еліміздегі әлеуметтік кәсіпкерлікке жүйелі қолдау көрсетуді көздейді. Основные проблемы в первую очередь это отсутствие юридического термина. Әлеуметтік кәсіпкерлік деген заңды термин жоқ. Ең негізгі проблема осы. Сосын бізге банктерден несие алу қиын. Пайыздық мөлшерлемесі тым жоғары. Одан кейін ғимарат табу мүмкін болмай жатады. Салада қордаланып қалған осындай мәселелерді шешу үшін арнайы заң жобасы әзірленген екен, бұл бізді қуантып отыр. Қостанай облысындағы Арыспай ауылының тұрғыны жедел жәрдем жеткенше қайтыс болды. Дәрігерлердің көлігі омбығардан жүре алмай елді мекенге барар тас жолда тоқтап қалған. 30 жастағы әйелді құтқарушылар жол талғамайтын көлікпен жедел жәрдем бригадасына тапсырған. Бірақ келіншек облыстық ауруханаға жетпестен сол жерде көз жұмды. Марқұмға инсульт және коронавирус диагнозы қойылған. Ауылға дейінгі 9 шақырымды қардан тазарту аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің міндеті, дейді округ әкімі. Жол тазалығы таза болсын, ол именно бір эксперимент. Түнде тазалап болған ғой, таңғы қатты боранның болғасын жауыпты. Жол көрінбейді, нулевая видимость вообще, боран аттап болды. Врачтар айтып бойынша, ол кісінің нелері 70% па 60% кеудесі қабынған дейді ғой. Тағы да бір өзінің көптеген нелері бар екен, диагноздары жаман. Бүгін Желордада көктайғақ салдарынан 80 жол көлік оқиғасы болды. Бір адам зардап шекті, алған жарақат аса ауыр емес, дәрігерлердің бақылауында. Ал әуежайда 16 рейс кейінге шегерілді, оның екеуі шетелге, қалған өңірлерге бағыт алуы тиіс еді. Қала көшелері мен әуежайдағы жағдай жөнінде тілшіміз айтады. Бүгін таңертең Елорданың халықаралық әуежайында бірнеше бағыттағы рейстер орындалмай қалды. Ұшу-қону алаңын қалың қар басып, әуе кемелері уақытылы көкке көтеріле алмады. Жолаушылар болса жоспарын өзгертуге мәжбүр болды. Әуежай қызметі мен тасымалдаушы компаниялар жарты күн ішінде жағдайды қайта қалпына келтірді. Неше рет ұшу керек? 14. 10-ды. Қай қалаға ұшу керек? Алматыға. Қандай тығыз шаруаларыңыз бар мысалға, енді қазір қандай жағдай болады?
Енді жағдай болғанда біз такси жалдап осында келдік ұшамыз деп. Қазір енді осы жерде сағат 8-ге дейін жүруіміз керек. Жағдай қалпына келгенімен жүздеген адам жолдан қалды. Жолаушылар әуе компанияларының жағдайды алдын ала ескертпегеніне наразы. 1:40 ұшады деп бізге айтқан. Біз әдейі сұрадық. Одан өзгермей ме деп сұрап едік. Жоқ, өзгермейді. 12-деге келе беріңдер деп. 12-деге келсек самолетіміз ұшып кетіп тұр. Конечно, авиакомпания ескертпеген ол бізге. Сағат 6-да ұшады деді. Нет, 6-да регистрация деді, сағат 8-де ұшады деді. А вот мына жерде маған сообщение да сағат 3-те деп тұр. Әуежай қызметі ұшу-қону алаңын уақытылы тазарттық дейді. Олардың мәлімдеуінше жолаушыларға алдын ала ескертудің жасалмауы әуе компанияларының кінәсі. Қазіргі таңда Нұрсұлтан Назарбаев халықаралық әуежайының барлық қызметтері штаттық режимде жұмыс істеп жатыр. Қар тазалау жұмыстары аяқталуға жақын. Үш самолет басқа әуежайға қонды. Екі алматылық рейс Қарағанды Сарыарқа әуежайына қонса, Қарағанды қаласының, Алматы Шымкенттік рейс Алматы қаласының әуежайына қонды. Әуежайдағы жағдай түсінікті, қала көшелерінде ше. Мұнда да күн райының қолайсыздығы көлік қозғалысына кедергі келтірді. Таңсәрден Елорда көшелерінде кептеліс туындады. 80 жол көлік оқиғасы тіркеліп, бір адам зардап шекті. Бүгін енді көктайғақ пен осы қардың қалың жауына байланысты Елорданың жолдарында көлік құралдарының кептелісі болып жатыр. Және де жол көлік оқиғалары өте көп түсіп жатыр. Осыған байланысты жүргізушілерді жолда жүру ережелерін қатаң сақтап, жолда сақ болуды сұраймыз. Және де жылдамдық пен қауіпсіз арақашықтықты сақтап, маневр жасауды қатаң сақтап, жолда сақ болуды сұраймыз. Синоптиктердің болжамы әзірге көңіл қуантпайды. Алдағы үш күнде жауын-шашын көп түседі. Елорда ғана емес, басқа да өңірлерде көктайғақ болып, екпінді жел соғуы ықтимал. 11 наурызда Нұрсұлтан қаласында көшпелі бұлтты, түнде аздаған қар, күндіз қар күтіледі. Сонымен қатар бізде жаяу бұрқасын, көктайғақ, тұман күтіледі. Жел оңтүстік-батыстан соғады, күші 9-14, ал екпіні кей уақыттарда 15-20 метр секундқа дейін жетеді. Көктемнің алғашқы айы орта шеніне жетсе де, арқада қыстың әбігері бітер емес. Республикалық маңыздағы жолдарда далада қалғандар да бар. Төтенше жағдай қызметі оларды құтқару жұмыстарын үздіксіз жүргізіп жатыр. Қоңырау қабылдайтын жедел штаб тәулік бойы жұмыс істеп тұр. Рауан Мыңбаев, Наурыз Базаров, хабар 24. Дәл қазір жарнама, бірге көрейік, сәлден соң жалғастырамыз. Алматыда қан сұйылтатын кардиомагнил мен курантил тапшы. Сондай-ақ респираторлық жүйе мен тыныс алу жолдарын емдейтін эспирал препаратында таба алмайсыз. Дәрі іздеп сабылған жұртқа провизорлар басқасын ұсынып әлек. Ал дәріхана иелері бұған денсаулық сақтау министрлігін кінәлайды. Себебі бекітілген шекті баға қай тарапқа болсын тек шығын әкеледі деп налайды. Мәселенің мән-жайын тілшіміз анықтап көрді. Соңғы жылдары елімізде жүрек қан тамыр аурулары дендеп барады. Оны дәрігерлер талмай айтып келеді. Дерттің алдын алған бір бөлек. Ал аура қалсаң, маман айтқан сол дәріні тауып ішудің өзі бір мұң болып тұр. Себебі Алматы дәріханаларында кардиомагнил мен курантил жоқ. Кардиомагнил бір айдан бер жоқ. Біз дистрибьютерлермен жұмыс істейміз. Олар жоқ деген соң тапсырыс бере алмай отырмыз. Курантилдің соңғы 5 қорабын қараша айында саттық. Содан бері әкелмеді. Ал ереспалдың болмағанына бір жыл. Көбіне кардиомагнил сұрайды жұрттың бәрі. Оның орнына тромбоаз, годасал, тромбопол алып көріңіз дейміз. Алматы дәріханаларының көбінде осындай жағдай. Бұрын кардиомагнил бағасы бөлшек саудада мөлшеріне қарай 1450-2100 теңге аралығында болған. Денсаулық сақтау министрлігі шекті бағаны 1369 теңге деп бекітті. Осыдан кейін дистрибьютерлер шығынға батамыз деп оны әкелуді азайтқан. Бар үмітіміз министрде нақты бір шаралар қолданатын шығар енді. Жүрек қан тамырына шалдыққан адамдарға қиын, бәрі жақсы біледі.
бізде бұл аурудан өлім жетім өте көп. Кардиомагнил жоқ. Шынымды айтсам, дәріхана көре қалсам болды, кіріп сұраймын. Екі ай болды, таппадым. Себебінде ешкім ашып айтпайды. Ал денсаулық сақтау министрлігі ковидке қарсы шараларды негізге ала отырып, 370 түрлі дәрі-дәрмекке шекті баға қойғандарын айтып отыр. Оның қатарында кардиомагнил мен курантил де бар. Алматыға келетін болсақ, ол бар. Барлығы дәріханаларда бар деп айта алмаймыз. Кардиомагнилді мынау не дейміз, аналог деп аталады өзі. Сол аналогтары өте көп. Бізде айтатын болсақ, Қазақстанда тромбаз, аспирин, кардия дейміз. Сол түрлері көп. Енді сондықтан ол егер кардиомагнил жоқ болған жағдайда да өз дәрігерге хабарласа отырып, оның басқа түрін ішуге болады. Басқа препараттарға байланысты мен бүйтіп айтар едім. Олардың жоқ болу себебі ол енді мынау маркетингке байланысты болуы мүмкін. Ал әзірге алматылықтардың кардиомагнил мен курантилдің баламасын іше тұрудан басқа амалы жоқ. Қарлығаш Қайыпбекова, Әбен Нарынбаев, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматы. Петропавлда жаңадан салынған тұрғын үйге инфрақұрылым толық тартылмай тұр. Былтыр жыл ортасында пайдалануға берілген 9 қабатты ғимарат әлі күнге дейін кәріз жүйесіне қосылмаған, жарықта заңдастырылмаған. Коммуналдық желі тарту жұмыстары неге созбалаңға салынды, оны аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы анықтап көрді. Лифт істемейді. Менімеке осылай мен күнара шығандалыға күнде шыға алмаймын, аяқтарым ауырады. Сабира Оспанова 77 жасында 7-ші қабатқа осылай көтеріліп түсет. Лифт істемейді. Зейнеткер бұл үйге өткен жылдың тамызында көшіп келген, содан бері көрген күні осы. Басқа да шешілмеген мәселелер бар. Свет берген жоқ. Светті дайын емес, анау-мынау. Енді временный свет берді, енді лифт жоқ, канализация дұрыс істемейді, оны дұрыс жасамаған дейді. Қазан айынан бері анда жүгіреміз, мында жүгіреміз, қағаздарды жазамыз. Ешқандай көмек болған жоқ бізге. Ешқандай көмек болған жоқ. Көп қабатты тұрғын үйді жекеменшік құрылыс компаниясы салған. Ал мемлекет есебінен инфрақұрылым тартылуы тиіс, бірақ бұл жұмыс созылып кеткен. Қазір жарық кәріз жүйесі құжат жүзінде пайдалануға берілмей тұр. Бұл коммерциялық нысан, сондықтан кәсіпкер пәтерлерді тез-тез сатып жіберген, ал инфрақұрылым тартылмаған. Қазір сорғы станциясы тағы да сынып, жертөле суға толды. Тұрғындар қалалық әкімдікке шағымданған, бірақ тұшымды жауап ала алмапты. Шенеуніктер бар кінәні құрылыс компаниясын артып отыр. Олардың айтуынша, кәсіпкер пәтерлерді инфрақұрылым тартылмай тұрып сатып жіберген. Бұл үйде бірінші проблема это электроэнергия. Қазіргі кезде құжаттар аксесс энергияда жатыр. Акимат жағынан бүкіл құжаттар дайын. Ендігі жұмыс подрядная организация, мынау осы үйді дұрыстауға и кондоминиум товарищество. Солар құжаттарын дұрыстап и лицевой счет ашуы. Судың шешімі осы, ал кәріз жүйесінің қашан пайдалануға берілетіні белгісіз. Соған қарағанда шындық жер астындағы құбырларда жатқан сыңайлы. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Петропавл, Хабар 24. Шетпедегі 4 карьердің жұмысы тоқтады. Маңғыстау өңіріндегі бұл ауылдың іргесінде қиыршық тас шығаратын 28 өндіріс ошағы бар. Олардан ұшқан шаң тозаңға көміліп отырған халықтың жайын бұған дейінде көрсеткен еді, енді тұрғындардың арызы өкілетті органға жетті. Сөйтіп аймақтың экология департаменті 13 кәсіпорында жоспардан тыс тексеріс бастады. Инспекторлар 9 карьерде болып заң бұзушылықтарды анықтаған. Нәтижесінде 18 миллион теңге көлемінде әкімшілік айыппұл салынды. Әріптесім Талғат Исламұлы тарқатып айтады. Шетпеліктердің карьерлерден шыққан шаңды жұтып жүргеніне биыл 17 жылға жуықтады. 18 мыңдай адам тұратын елді мекеннің айналасы толған өндіріс ошағы. Таулы аймақтан кәсіп тапқан азаматтар тасты жарып, уатып сатады. Үнемі лас ауа мен тыныстаудан жергілікті тұрғындар түрлі ауруға шалдығуда. Жарылыс дүмпу деген болады біздерде. Есік тереземіз қозғалып атады. 28 карьер бар деп отыр ғой енді. Қазір жасап тұрған 13 карьер болса, біреуі мына біздің оңтүстігімізден, біреуі солтүстігімізден жартысы солай орналасқан. Жел мына жақтан соқса да көмет, мына жақтан соқса да көмет. Халықтың үштен бір бөлігі ауру, былайша айтқанда. Аллергия, демікпе сондай болып жатыр.
Құзырлы орган қызметкерлері жуырда жүргізген тексерулері бұл жолада шаңның шамадан тыс мөлшерде шығып жатқанын көрсеткен. Бұл өз кезегінде экологиялық құжаттарды қайтарып алу, яғни қоршаған ортаға залал келтіруші карьерлердің жұмысын тоқтату үшін сотқа шағым түсіруге негіз болды. Также 4 предприятия было остановлено решением суда. Төрт өндіріс ошағының жұмысы сот шешімімен тоқтады. Кейбір карьерлер біз барғанда жабық тұрды. Сол себепті тексеру жүргізе алмадық. Жалпы бұл кәсіпорындардың барлығы бірдей тас уату техникасын қолданады. Бұл құралдарда суды бүркіп шашу тетігі болғаны аса маңызды. Өз кезегінде ауаға таралатын шаңның 80%-ін басуға болады. Мұндай мүмкіндікке ие өндіріс орындары бізге фото дәлел келтіріп, кепілді хат жіберуі керек. Ұзақ жылдар бойы шешілмей келе жатқан өзекті мәселе аймақ әкімдігі мен сала министрлігі бірлесе әзірлеген жол картасында көрсетілген. Бұл туралы ауыл тұрғындарда хабардар. Осы күнге дейін өз тиімділігін көрсетпеген заң талаптарына түзетулер енгізілсе екен дейді шетпеліктер. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Шетпе шаңнан көз ашпаса, Далон ауылы интернетсіз, байланысыз күн кешіп жатыр. Шығыс Қазақстан облысының Бесқарағай ауданына қарасты 400-ден астам тұрғыны бар елді мекенде әсіресе онлайн оқып жүрген студенттерге қиын. Үкіметтің былтыр күздегі 250 плюс бағдарламасына еніп, 1-ші қаңтардан сапалы ғаламтор желісімен қамтамасыз етілуге тиіс ауыл халқы бұл туралы қанша жерге хабарласса да мардымды жауап ала алмапты. Мәселенің мән-жайын тілшіміз Болат Көкенайұлы біліп қайтты. Константин Ворончихин Павлодардағы колледждердің бірінде оқиды. Сабақтары онлайн өткендіктен атасы мен әжесіне көмектесу үшін ауылға келіпті. Дімкәс қариялардың қолын ұзартып қуантқанымен интернет мәселесі онжырғасын түсірген жайы бар. Былтыр жылдың соңында мұнара қойылғанда ғаламтор жылдамдығы жоғарылайды деген үміт болыпты. Алайда қуаныш ұзаққа созылмаған. Не могу сейчас заниматься в данный момент, потому байланысты жиі өшіріп тастайды. Міне, семестр аяқталуға жақын қалды. Ал менің тапсырмаларды орындап үлгермейтін түрім бар. Оқудан шығарып тастамаса жақсы. Интернет тұрмақ, ұялы байланыс жоқ. Негізі жазға дейін апам мен атамның жанында болып, көмектесейін дегенмін. Әзірге мұнара тұрғызылғанмен базалық стансаның пайдасы шамалы болып тұр. Өйткені ол әлі электр қуатына қосылмаған. Екі ай генератор жанармай құю арқылы әлдалдамен сағаттап қана жұмыс істепті. Жұрт интернет тұрмақ, ұялы байланысқа жармай қалған. Ал бір жұмадан бері станса жұмысы мүлдем тоқтапты. 5 числа все. Связи нет. Наурыздың 5-нен бері байланыс жоқ. Қазіргідей дамыған заманда меңіреу күйде отырмыз. Осы мұнараны орнатады дегенде төбеміз көкке жетіп қуанған едік. Алайда бәрі керісінше болып тұр. Осының кесірінен жастар да ауылдан кетіп жатыр. Ана вышканы болса болып, жөнделсе жөнделіп, халыққа жөнді хабар беруге телефоны жүріп тұру керек. Қазір мен медсестраны да шақыра алмай отырмын. Кетті сол жоқ. Медсестра қайда екенді білмеймін. Связь болғанда бұрын болды, мына вышканы қой, вышка неменеге қойғанын білмеймін. Кімге керек болды бұл вышка? Если анандай қара сотканы өзі алмаса, қазір анандай әлгі новый соткалар вообще алмайды. Кім кінәлі, кім білмейді. Барсаң қазір біреуді ответ бермейді. Әкеміңдағы, замыңдағы. Ал аймақтық энергетикамен қамтамасыз ету компаниясының өкілдері базалық стансаның қуат көзіне қосылмай тұруына ұялы байланыспен қамтушы мердігерлердің кінәлі екендіктерін айтады. Өйткені әрбір тұтынушы энергетика министрінің бұйрығына сәйкес техникалық шарттарды орындауы тиіс, яғни құжаттарында кемшілік бар. 2020 жылдың 10-шы қаңтарында осы тұтынушыға электр желілеріне қосу үшін техникалық шарттары берілген болатын. Бүгінгі күні атаған техникалық шарттары толық көлемінде орындалмаған, осыған байланысты электр желілеріне қосу мүмкін емес. Жалғыз Далон ауылында да ғана емес, бізде Қойынбай ауылында да осындай проблемалары бар, әлі шешілмеген, толық интернет қосылмаған. Бұл сұрақ біздің құзырымызға жатпайды. Бірақ та жергілікті атқарушы орган болғандықтан, осы әлеуметтік сұрақтар болғандықтан, халыққа қатысты болғандықтан, біз осы сұрақты тікелей бақылауымыз ұстап отырмыз. Осы ол тек спецификациясы тексерілетті, осы жақын арада сол Далон мәселесі шешілет деп ойлаймын. Бесқарағай ауданында 10 елді мекен 250 қосу бағдарламасына енген екен. Өкінішке қарай жобаның толық атқарылмаған тұсы көп. Қазір аудан әкімдігі кейбір ауылдардағы сапасыз интернет бойынша облыстық басқармалар мен министрлікке шығып, осы мәселелерді жою жөнінде өтініш хатпен шығыпты. Ал мердігерлер жыл соңына дейін түйткілдің түйіні тарқайды деп сендірген.
Болат Көгінайұлы, Медет Өмірханов, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы, Бесқарағай ауданынан. Ал Қазақтелеком ТВ Плюс жобасын іске қосты. Платформа жаңа заманауи гибридті кешен негізінде құрылған. Елімізде танымал интерактивті ТВ алаңның пайда болуы қазақстандық контенттің дамуына серпін бермек. Бұл жаңашылдықтағы артықшылық ТВ Плюс жобасы арқылы қалаған бағдарламасын ешкім өткізіп алмайды. Жаңалықтар топтамасы болсын сүйікті сериалыңызды да қалаған уақытта көре аласыз. Бұл отандық жобалардың алды болатынына ұйымдастырушылар сенімді. Себебі шетелде бұрыннан бар тәжірибе. Қазақтелеком мамандары кең ауқымды талдау жүргізіп, жаңа жобаның нобайын толық дайындаған. Бүгінгі таныстырылымға Қазақстан Республикасының ақпарат және даму министрі Аида Балаева өзі қатысып, ризашылығын білдірді. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай халыққа қажетті тұшымды дүниелер ұсыну өте құптарлығы екенін атап өтті. Біз бұл жобаны ертерек қолғалушы едік. Енді елде болған пандемия жағдайына байланысты бар ауқымды жұмысты кейінге шегеруге тура келді. Дегенмен, біз бұл жобаны біреге етіп жасап шығардық. Қазір қолдануға толық мүмкіндік бар. Оны смартфонға, немесе үйдегі телевизорға жазып алуға болады. Елімізде маскатты музыкалық шоудың басталуына 10 күн қалды. Әлемнің 50-ден астам елінде танымал болған бағдарлама Хабар телеарнасында эфирге шығады. Бұл шоу бірнеше жыл бұрын Оңтүстік Кореяда пайда болған. Бағдарламаның жанкүйерлерімен Сеулдегі тілшіміз Владислав Цой кездесті. Жексенбі кеші. Мындаған оңтүстік кореялықтар үйіне асығып барады. Себебі бірнеше сағаттан кейін NBC телеарнасында маска шоуы басталады. Алғашқы бағдарлама 2015 жылдың сәуірінде эфирге шықты. Және әлі күнге дейін оның рейтингтері өте жоғары. Қатысушылар масканы алып тастағанда, бұл әйгілі актер немесе әнші екені анықталғанда, сіз бұл бағдарламаның не үшін жасалғанын түсіне бастайсыз. Қатысушылар маска киіп дауыстарын сөйлеу мәнері мен әдеттерін өзгертеді. Соның арқасында әнші талантын жан ақырынан көруге болады. Мен де бағдарламаға қатысқым келеді. Адам сахнаға шығып ән айтады. Мен маскасында кім жасырылғанын білгім келеді. Сондықтан мен орындаушының дауысына назар аударып, мұқият тыңдаймын. Оңтүстік Кореядағы шоудың атауы біршама ұзын, бетін жасырған алаяқ король деп аталады. Кореялық кейіпкерлер жануар, жеміс немесе көкөніс кейпінде жүреді. Кореялық шоуға 14 кейіпкерлер қатысады. Көбіне олар кәсіби әншілер. Арасында әлемде танымал артистер бар. BTS әншісі Чонгук та қатысты. Ал рок-музыкант Хайюну өз дауысының кен диапазонын көрсетті. Және оны ұзақ уақыт бой ешкім таныған жоқ. Кастингтік бағдарламалар өте көп болды, бірақ олардың арасында маска шоуы қатысушысының аты жөнін құпия сақтауымен ерекшеленеді. Қазақстан маска шоуы көрсетілетін 55-ші елге айналды. Кореядағыдай оның 14 қатысушы бар. Олардың екеуі алтын адаммен көбелек маскасын киіп шығатыны белгілі. 21 наурыз күні сағат 19:15 Хабар телеарнасында маска шоуын жіберіп алмаңыз. Владислав Цой, Ольга Лян, қорытынды жаналықтар, Оңтүстік Корея. Қазір аздаған жарнама, сәлден соң жалғастырамыз. Детский сад на 100 мест открыли. Вы установили центр. Акция собрала участников всех действий. Самое важное в стране. Жалғастырайық. Алматыда фристайлдың могул және шаңғымен акробатика түрінен әлем чемпионаты жалғасып жатыр. Бүгін акробаттар жекелесінде жүлделі орындар сарапқа салды. Қазақстан құрамасының сапынан Жанбота Алдабергенова мен Ақмаржан Қалмырзаева іріктеу кезеңінен іркілмей өткенімен финалда бақтары жанбады.
тілшіміз Жандос Айтбайлын тыңдайық. Әлем чемпионатының сәрсенбілік жарыс күні спортшыларымыз үшін сәтті бола қойған жоқ. Шаңғы мен акробатикадан жүлде күткеніміз жасырын емес, алайда жерлестеріміздің жолы болмады. 24 үміткердің арасында Қазақстан намысын 4 спортшы қорғаған еді. Аяна Жолдас пен Маржан Ақжігіт алғаш қайналымнан асалған жоқ. Ал Жанбот Алдабергенова мен Ақмаржан Қалмырзаева финалға жолдама алды. Жанботаға жангер болып келген сіңілісі Назерке де бізбен бірге әпкесінің тілеуін тілеп отырды. Мен Жанбота әпкемнің туған сіңілісі боламын. Әпкемді қолдауға келдім. Міне туыстарымызбен келдік. Шетелде болған кезде біз қолдауға бара алмаймыз. Сол себепті бүгін Алматыда болғаннан кейін Шымкентте жол тартып келдік осы жерге. Көзімізбен көргеннен кейін өте толқимыз, қорқамыз, уайымдаймыз, бірақ әрқашанда қолдап отырамыз. Финалды өте жақсы бастаған Жанбота екінші мүмкіндігінде өрескел қателік жіберіп, нәтижесінде суперфиналдан сырт қалды. Ал Ақмаржан Қалмырзаева екінші жаттығын сауатты орындағанымен үздік ондықтың қатарынан көрін алған жоқ. Енді қыздарымыз командалық сайыста аянып қалмаймыз деп отыр. Бірінші кезеңде мен үшін өзім үшін қиындау элемент болды. Мен ол элементті жақсылап дайындап үлгерген жоқпын, сол үшін жақсы істей алмай қалдым. Екінші секіргенде, жақсы 80 балл деген почти ол ең үлкен баллы осы элементке қолынан келген енді осы. Жігіттеріміз жігерімінен танытылмады. Жарыс жолына шыққан Шерзот Қашырбаев пен Роман Иванов және Нұрлан Батырбаев пен Елдар Батырудиновтар іріктеу кезеңінде сүрінді. Кімдер топ жарды деген сауалға келсек, ерлер арасында ресейлік Максим Боров топ жарса, қыздар арасында австралиялық Лора Пил әлем чемпионы атанды. Ертең акробаттар командалық сайыста бақ сынайды. Жандос Айтбайұлы, Валентин Лобанов, Хабар 24, Алматыдан. Және соңғы ақпар, Молдавияда екінші дүниежүзілік соғыста қаза тапқан солтүстік қазақстандық жауынгердің сүйегі табылды. Оның кім екені газетке оралған ерлігі үшін медалі арқылы анықталған. Бауырластар зиратына жерленген бұл жауынгер қазақстандық сержант Иван Чередник. Архивтегі құжаттарға қарағанда ол Троицк ауылында туып өскен, майдангер 44-ші жылдың тамызында жаудың 15 сарбазын ажал құштырып өзі де қаза тапқан. Осы ерлігі үшін оған Ұлы Отан соғысының ордені берілді. Молдавиялық іздеушілер бұл туралы Павлодардағы майдан жол отрядына хабарласып, оның туыстарын Петропавлдан тапты. Қазір жауынгердің сүйегін туған жеріне әкеліп жерлеу мәселесі қарастырылып жатыр. Нашли гимнастерку. Әскери киіміне оратылған газеттен үздік пулеметші белгісімен бірге Сталинград үшін және ерлік үшін медальдары табылды. Жеке нөмір арқылы атамыз екенін білдік. Тауып алған адамдарға алғыс айтамыз. Бұл біз үшін баға жетпес естелік. Әзірге айтарымыз осы. Дені ойып тыңдағандарыңызға рахмет.